Біздің күнделікті істейтін жұмысымыз топырақ болғандықтан шаң тозаң көп болады осындай. Сол себепті воздушный фильтрді күнделікті тазалап отырамыз. Қазір сол процессор кетіп жатыр. Мінекей 4 болтын ағытып аламыз. Сосын мына тарелка шешіледі. Міне. Мына бір күннен 10 сағатта шыққан шам. Мына фильтрді босатып шығарамыз. Фильтр босатып болған соң ішін тряпкамен тазалаймыз. Ішін сүртіп болған соң орнына таза фильтр саламыз. Фильтр салып болдық. Енді мына крышкасының ішіне ашып сүртеміз. Крышкасын орнына қойған соң обязательно майда бір тексеріп аламыз. Одан кейін капот түсіру үшін домкратты қайтарамыз. Өздігінен түседі. Барлығы орында екенін көз жеткізген соң машинаға алдырамыз.